Армыстар, қадырменді көрімендер, тұдық ақырқи ғычелі арнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Жаңалықтызғындері Ершат Жаскеленұлы. Және Нұргүл Жангелді қызам. Қайырлы кеш, алдымен басы тақырыптар. Қазақстан халқының әлеуметтік тұрмысы деңгейі қандай? Тұрмысы төмен отбасыларға мемлекет қалай жәрдемдесе алады? Батыс Қазақстан облысы білім басқармасының басшысы журналистермен кездесті. Облыстағы мектептер мен педагог кадрлардың жағдайы қалай? Батыс Қазақстан облысы егін ору науқанын аяқтай келді. Қамбаға құйылған өнімнің көлемі қандай, сапасы қалай? Алдымен елорда жаңалықтары. Әлеуметтік инспектор лауазымын енгізу керек. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Светлана Жақыпова депутаттарға осындай ұсыныс жасады. Әлеуметтік инспектор лауазымы еңбек инспектор сияқты міндет атқарады. Әлеуметтік инспектор арнайы әлеуметтік көмек түрлерінің тиімді көрсетілуін қадағалайтын болады. Бұл мәселе парламент мәжілісінің әлеуметтік мәселелер жөніндегі комитетінің отырысында қызу талқыланды. Толығырақ тілшіміз Әселім Абдулдинова баяндайды. Ресми дерекке сүйенсек, Қазақстан халқының 8%-ның кіріс көзі ең төменгі күнкөріс деңгейінен де төмен. Мұндай топқа мемлекеттік жәрдемақы бөлінеді. Алайда жекелеген экономистер ел халқының 60% кедейшілік күнін кешуде деген пікірде, яғни жартысынан көбі. Мұны шенеуніктердің өзі де мойындап отыр. Мысалы, Астанадағы мына бір отбасының жағдайына назар аударсақ, алименты не получает, сейчас вот отец... Алимент алмайды, әкесі мүлдем қолдау көрсетпейді, ол мүлдем жоқ. Бірінші баласы мүгедек, екіншісі енді бір жасқа толды. Жататын төсек орында жоқ, еденде ұйықтайды. Аналары жәрдемақалат бар жоғы 50 мың теңгеге, бұл отбасы осындай жағдайда күн кешіп отыр. Осындай отбасыларын әлеуметтік көмектермен қамту жұмысын тиімді жүргізу үшін оны қадағалайтын әлеуметтік инспектор лауазымы енгізілуі мүмкін. Әлеуметтік аз қамтылған отбасылар тіпті дәрігерге қаралмайды. Себебі олардың көлікке дәрі-дәрмекке жұмсайтын ақшасы жоқ. Ал балалары киерге киімі жоқ болған соң балабақшаға бару деген ұғымнан мүлдем хабарсыз. Көптеген жағдай жоқ отбасылар қажетті құжаттарының жоқтығына мемлекеттің беріп отырған тиын-тебенін де ала алмай отыр. Бұл отбасылардың мектепке дейінгі жастағы балалары көп жағдайда жоқтықтың салдарынан дайындық тобынан да құр қалып жатады. Әсіресе жетімдер көп зардап шегіп отыр. Так, в настоящее время в республике проживают 33. Республикада 33 мың жетім бала тіркелген, оның 21 мыңы қамқорға алынған, 2 мыңы патронатты тәрбиеде. Еліміздегі байлар мен кедейлердің арасында арақайшылық жер мен көктей. Форбстың мәліметіне көз жүгірсе, қазақстандық миллиардерлер мен миллионерлердің байлығы шамамен алғанда 24 миллиард ақш долларын құрайды. Байларымыздың әл-ауқаты бойынша әлемде 16-шы орында тұрмыз. Сөйте тұра, біздің елде ең төменгі айлық жалақы Ұлыбританиямен салыстырғанда 12 есеге аз. Сарапшылардың айтуынша, халықтың кіріс көзіндегі үлкен айырмашылық қоғам үшін қауіпті. Әселім Әбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК ақыр телеарнасы, Астанадан. Өңір жаңалықтары. Батыс Қазақстан облысында педагог кадрлар тапшы. Бұл жөнінде бүгін білім басқармасының басшысы Айгүл Мыңбаеваның тілшілер қауымымен өткізген кездесуінде мәлім болды. Сонымен қатар аталмыш кездесуде мектеп оқушыларының оқулықтарының жетіспеу мәселесі көтеріліп, білім саласында жыл бойы атқарылған жұмыс қорытындыланды. 2014 жылы облыстық білім саласының бюджеті 40 миллиардтай қаржыны құраған. Бұл қаржы 653 білім ұйымы мен 397 жалпы білім беретін мектептің жоқ жітігін жеткізіп, әлеуметтік маңызды нысандардың жағдайын жасауға бағытталыпты. Күні бүгін облысымызда 146 балабақша, 30 мектепке дейінгі балабақша, 284 шағын орталықтар жұмыс жасайды. Онда 27 мыңнан бастам бала қамтылып тәрбие алуда. Жалпы осы 469 мектепке дейінгі ұйымның 5-еуі жеке бала шағын орталық болса, 2-еуі балабақша, яғни барлық жеке балабақша саны 7 бірлікті құрайды. Мектепке дейінгі 3-6 жастағы қамтылған балалардың саны 95.7% көрсетеді. Республикалық көрсеткіш 73.4%. Биыл оқушыларды тегін оқулықтармен қамтуға 422 миллион теңге бөлінген, ал оқу құралдарды сатып алу бұрынғыша ата-ананың мойнында. Бірақ осы күнге дейін оқулықтың жетіспеуі әлі күнге шешілмей отырған күрмеуі қиын мәселе. Оқулықпен қамтамасыз ету бағытында жыл сайын талдау мониторинг жүргізіп отырамыз. Әрбір қала, әрбір аудан өздері жергілікті бюджеттен қаражат шығарып, бала санына қарай оқулық алып отырады. Жалпы оқу жылының басындағы жылдық есеп бойынша біздер тағы да талдау жасап шықтық. Жалпы оқулықпен қамтамасыз етілу, соның ішінде биылғы түскен қамтамасыз етілген оқулық 100% құрайды, өткен жылғы оқулықтарды 99% құрайды. Яғни оның себептері бала бір ауылдан бір ауылға, бір мектептен бір мектепке ауысып отырады.
Батыс Қазақстан облысында бүгінгі таңда 100-ден аса математика, орыс тілі, әдебиет пәнінің мұғалімдері мен психологтар тапшы екендігі аңғарылып отыр. Білім басқармасының айтуынша, аймақта қазір балаларға ыстық тағамдар барлық мектептерде уақытымен тағайындалған. Жалпы 68303 бала күні бүгін 15-42 мәлімет бойынша қамтылып отыр. Бұл барлық балалар санының 78.7% құрайды. Әлеуметтік аз қамтамасыз етілген балалардың 99.5%, бастауыш мектептердің 98.5% тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Білім саласында қиындық тудырып отырған тағы бір жайт балабақшадағы орынның жетіспеуі. Облыс бойынша 18 мың бала, Орал қаласында 13.800 бөбек мектепке дейінгі ұйымға кезек күтіп тұр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында биылғы жылы егін алқаптарынан 237 мың тонна астық жиналып алынған. Ал мал азығын дайындау жоспарын артығымен орындалыпты. Бұл жөнінде Батыс Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы басқармасы мәлімдеп отыр. Мамандар берген ақпаратқа сүйенсек, ағымдағы жылы қуаңшылыққа байланысты 35 мың гектар дәнді дақыл есептен шығарылған. Күзгі науқандық жұмыстың нәтижесін тілшіміз зерделеп қайтты. Өңірімізде бұл 320 мың гектар алқапқа дәнді дақыл себілген болатын, оның 35400 гектары ауа райының қолайсыздығы мен қуаңшылыққа байланысты есептен шығарылыпты. Дегенмен нам болмаса әнде болмайды дейтін дихандар, орылып қамбаға құйылған бұл бидайдың қоры аймақ халқын қамтамасыз етуге жеткілікті екендігін айтады. 285 мың гектардан орташа өнімі 8 центнерден 232.7 мың тонна астық жиналды. Бұл деген 109 мың тоннасы азық-түлік қауіпсіздікті қамтамасыз етуге және 43 мың тоннасы тұқымдық қажеттілікке жұмсалса және 45 мың тоннадай мына малға жемдік ретінде пайдаланады деп көзделіп отыр. Алдағы қыста төрт түлігіміз күйлі болады деп сенуге болады. Себебі ауыл шаруашылығымен айналысушылар ағымдағы жылы жем шөбін артығымен жинап, оған қоса 2000 тонна пішенін үйіп, ал астықты аудандар 100 000 тоннадай сабан дайындап қойыпты. Алдағы қыстаққа шартты бас пен есептегенде 600 000 бас мал тұрады деп есептеп отырмыз. Оның қажеттілігі 1 150 000 тонна шөп. Бүгінгі таңда 1 190 000 тонна дайындалды. Бұл 104% құрайды. Мамандар биылғы жиналған мал азығы облыстық қыстан алып шығуға артығымен жетеді деп мәлімдеуде. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының номері 39-шы жалпы білім беретін орта мектебінде жөндеу жұмыстары басталады деп жоспарлануда. Осыған байланысты білім ұйымы уақытша жабылып, оқушылар басқа мектептерге қатынап оқитын болады. Естеріңізге сала кетейік, жоғарыда аталған қолайсыздықты қазіргі кезде облысымызда 2 бірдей мектептің балалары бастарын өткеруде. Зеленов ауданына қарасты Мичурин жалпы орта мектебі мен Деркөлдегі номер 12-ші мектепте бүгінде жөндеу жүріп жатыр. Білім басқармасы басшысының сөзіне сенсек, көпшілікке қолайсыздық тудырып, бұл жұмыстардың жай басталуына қаржының уақытылы бөлінбеуі себеп көрінеді. Батыс Қазақстан облысында біраз жылдан бері бюджеттік қаражаттың аз бекітілуінен білім беру ұйымдарын күрделі жөндеуден өткізу мәселесі аз қамтылып келді. Ал биыл облыс аумағында бірнеше мектепті қалыпқа келтіру қолға алынды. Соның ішінде Бөкейорда, Ақжайық, Теректі аудандарымен қоса жергілікті бюджет есебінен 3 жалпы орта білім беретін ұйымды жөндеу көзделген тұғын. За 3 года у нас 57 объектов образования. 3 жылдың ішінде 57 нысан жөнделді. Қазіргі кезде білім беру саласының 15 нысаны 6 миллиард 600 миллион теңгеге күрделі жөндеуден өтуде. Соның ішінде қалалық 12-ші мектеп пен Мичурин мектебі де бар. Жөндеу жұмысының 2-ші кезеңіне қажетті қаржы шілденің аяғы мен тамыздың басында ғана жай бөлінді. Содан кейін барып байқау мемлекеттік сатып алу өткізілді. Шахарымыздағы жөндеуге зәру ғимараттардың бірі жарты ғасырдан астам тарихы бар нөмірі 39-шы мектеп. Жыл сайын өз қолдарымен қабырғасын сылап-сырлап шыдап келген ұжым қазір балалардың түбегейлі жөндеу кезінде қайда баратындарында шешіп қойыпты. Біздің оқушылар жөндеу кезінде екіге бөлінеді. Бастауыш сыныптар 4-ші мектепте, 5-ші 11-ші сыныптың оқушылары 16-ші мектепте қатынап оқитын болады. Уақытша қиындыққа шыдап бағамыз. Себебі жөндеуге қатты зәру болып отырмыз. Бұл мектептер бізге онша қашық емес, бірақ мұғалімдерге екі жаққа жүгіріп сабақ беру оңайға соқпасы белгілі.
600 оқушы білім алып жүрген мектепті күрделі жөндеуге 150 миллион теңгедей қаржы бөлінуі керек. Жоспар бойынша жаңа жылдан кейін білім ордасында сабақ басталады деп күтілуде. 39-шы мектепке тоқталатын болсақ, бізде қазір 37 жөндеудің жобалық сметалық құжаты дайындалып жатыр. Соның ішінде 23 мектеп қарастырылған. Ол құжаттар қаралуға экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасына жіберілетін болады. Сондықтан 39-шы мектепті жөндеуге әлі қаржы бөлінген жоқ. Мектептердегі жөндеудің күннің суытқан уақытында қолға алынып, қолайсыздық тудыруына бюджеттен қаржының уақытылы бөлінбеуі себеп болып отырған көрінеді. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында жылыту маусымы басталды. Жылу таратушыларға биыл бірінші болып, білім беру және денсаулық сақтау ұйымдары сұраныс білдірген. Дәл бүгінгі күні 10 нысан жылу желісіне қосылған. Олардың ішінде 3 бірдей балабақша мен Ивушка санатория, Мерем сәбилер үйі, жұқпалы ауруханалар ауруханасы мен 23 жалпы білім беретін мектеп балабақша бар екен. Сондай кезек күткен 18 мекемені 1 қазанға дейін жылуға қосамыз дейді коммуналдықтар. Ал қала тұрғындары жылу қызметіне 15 қазаннан бастап қол жеткізді. Қазіргі таңда 4 балабақша, 1 мектеп, мектеп балалар үйі, 4 денсаулық сақтау нысаны жылуға қосылып отыр. Сонымен қатар 30-шы қыркүйекке жылу электроорталығы жабдықтары дайын тұр. Қазандық шаруашылығы бойынша 17 қазандық шаруашылығы 100%-ға дайын. Орал қаласында қоқыс жәшіктеріне 6 миллион теңге қаржы жұмсалмақ. Бұл жөнінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімі хабарлап отыр. Басты-басты көшелерде 100 дана жасыл түсті, 140 сарғыш түсті қоқыс сауыттар орнатылған екен. Бүгінгі пластиктен жасалған бұл жәшіктер Достық даңғылының бойында пайда болған. Аталмыш бөлімнің бас маманы Мирас Мүлкайдың айтуынша, ескі темір сауыттар енді шеткі көше бойларына апарып қойылатын болады. Қазіргі уақытта қаланың магистралдық көшелерімен, атап айтқанда Достық даңғылы, Әбілқайыр хан даңғылы, Юрай даңғылы және де Жуков, Әлия Молдағұл, Есенжанов көшелері бойымен пластиктан жасалған урналар орнатылып жатыр. Қазіргі уақытта Достық даңғылы бойынша урналар орнатылып жатыр. Барлық орнатылған урналардың саны 240 болады. Осы аталған жұмыстарға 6 миллион қала бюджетінен қаражат бөлінді. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Екінші бөлімде көретіндеріңіз. Күзгі әскерге шақыру науқаны басталды. Отан алдындағы борышты өтеуге қалай қарайсың? 100 жасаған ардагерді қала әкімі Алтай Көлгінов құттықтады.